Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2022 жылдың 16 наурызындағы жолдауында еліміздің әкімшілік аумақтық құрылымын жетілдіру тапсырмасы бойынша 3 жаңа облыс құрылған болатын. Соның бірі Ұлытау облысы. Бұрынғы Жезқазған облысы 1997 жылдан бері Қарағанды облысы құрамында болып келген еді. Бұрынғы Жезқазған облысының аумағында Ұлытау облысын құру қажет. Жезқазған қаласы қайтадан облыс орталығы болады. Бұл аймақта дербес облыс құру экономикалық ғана емес, рухани жағынан да маңызды шешім. Кең байтақ қазақ жерінің дәл жүрегінде орналасқан Ұлытаудың төл тарихымыздағы орны ерекше. Ел тағдыры шешілген ұлы жиындар осында өткен. Сарыарқаның төрінде орналасқан бұл аймақтың туристік әлеуеті өте зор. Оның өндірістік қуатын, логистикалық мүмкіндігін ұтымды пайдалану керек. Бір сөзбен айтқанда, біз Ұлытау аймағының дамуына жол ашамыз. Сонымен Ұлытау облысы жеке облыс болғалы қандай өзгерістер болды? Соған тоқталайық. Мемлекет басшысының тапсырмасымен 2022-2026 жылдарға арналған облыстың әлеуметтік-экономикалық дамуының кешенді жоспары қабылданды. Жобаны іске асыруға 1,4 триллион теңге. Соның ішінде республикалық бюджеттен 124,8 миллиард, жергілікті бюджеттен 49 миллиард теңге бөлініп, 1,2 триллион жеке инвестиция тартылмақ. 2022 жылы жоспарға кіретін 126 жобаның 31-і басталып кетті. Оның 4-і іске асып, қалғаны жалғасын табуда. Өңір экономикасын әр тараптандыру мақсатында құрылыс құны 480 миллиард теңге тұратын, жылына 1 миллион тонна өнім беретін орта қуатты мұнай өңдеу зауытының жобасы дайындалуда. Және де жеке инвестиция қаражатына 70 миллиард теңгеге Жезқазған қаласында күкірт қышқылын өндіру зауыты, Сәтбаев қаласында құны 27 миллиард тұратын мыс өндіру зауыты, 11,2 миллиард теңге инвестицияға Ашықтас кенішінде құрамында алтыны бар кенді үймелеп шаймалау технологиясын пайдаланатын өңдеу кешені салынбақшы. Облыс орталығы тұрғындарын үздіксіз электр қуаты және жылу энергиясымен қамтамасыз ету мақсатында Жезқазған қаласында 100 миллиард теңгеге екінші жылу энергия орталығы салынады. Агроөнеркәсіптік кешен саласында 8 миллиард теңгеден астам инвестицияға 11 инвестициялық жобаны іске асыру көзделген. Аталмыш жобалар облыс тұрғындарын ет және сүт өнімдерімен, картоппен және көкөністермен қамтамасыз етеді. Және де 2026 жылға қарай майлы дақылдардың егіс алқаптарын кезең-кезегімен 5000 гектарға дейін ұлғайту көзделініп отыр. Іске асырылатын жобалар мал басын орта есеппен 40%-ға ұлғайтып, өңірдегі ауыл шаруашылығы өнімдерінің тапшылығын қысқартуға мүмкіндік береді. Ауыл ел бесігі бағдарламасына 21 жылы 96 миллиард, 22 жылы 120 миллиард, биыл 143 миллиард бөлініп, үстінен тағы 55 миллиард қосылды. Мына соңғы бюджет нақтылау кезінде, яғни 200 миллиард бөлініп отыр биыл. Ауыл ел бесігі бағдарламасы өте жақсы қазір іске асырылып келе жатыр да, бірақ бұрынғы Қарағанды облысына мысалы Қарағанды жақтағы ауылдардың көбіне кетіп отырды. Мына Жезқазған жақта онша 1-2-3-4 ауыл болмаса, былай ақша жұмсалған жоқ осы 3 жылда. Құзырлы органдардың деректеріне сәйкес, облыс орталығындағы тұрғын үйлердің 33%-ы ескірген. Қазір тұрғын үйлерді жаңарту бағдарламасы жүзеге асырыла бастаған. 2022-2023 жылдары қаланың жаңа аудандарында көп қабатты 20 тұрғын үй салу жоспарланған. 2023 жылы Жезқазған қаласына Есқұла құбыры мен су тарту жұмысы басталып кетті. Ал 2025 жылы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес басталған Үйтас-Айдос су құбырының құрылысы өз межесіне жетеді.